Тәуелсіздік үлкен нығмет. Қазақ айтады ғой, алды аққан судың қадыры жоқ дейді. Қолда бар алтынның қадыры жоқ дейді. Адам баласы жалпы нығметтері өз бөліне дегенде, кейбір адамдар өз бойындағы нығметті білмейді деген. Кейде сол себепті Алла Тағалаға деген шүкірлігі болмай қалады деген. Бойымыздағы шүкірлік ету үшін Аллаға көптеп мадақтар айтуға лайықты нығметтер бар құрметті ағайын. Ол Алла қашан көзіміз көреді. Аллаға шүкір мұрнымыз ес сезеді. Аузымыз дәм сезеді. Сөйлей аламыз. Сөзімізді түсіндіре аламыз. Қолымызбен қалаған нәрсемізді ұстай аламыз. Және де аяғымызбен қалаған жерге бара аламыз. Жеп жатқан тамақтарымызды, астарымызды қорыта аламыз, қараңызда. Қажеттілігімізді, еркіндігімізбен өте аламыз. Осының өзі құрметті ағайын, Алла Тағаланың бізге берген нығметі және біз күндіз-түні шүкірлік етуге лайықты амалдар құрметті ағайын. Сол үшін кейде адам осы нығметті де білмей, ішкілікке, немесе сол денесіне, ағзасына зиян беретін, шегетін діни нәрселерге, ішімдіктерге неғылады беріледі екен. Бірақ та сол адам сол іс-әрекеттің жаман екендігін біледі, бірақ сонда да барады екен. Өйткені нәпсіне ерік береді деген құрметті ағайын. Мынау нәпсі деген нәрсе үшке бөлінеді. Соның бірі бұл нәпсі адамды жамандыққа бұйырады, қараңызда. Нәпсінің артынан еріп, нәпсінің қалауына берілетін болсақ, онда адами қасиетіміз біздің кетіп қалады екен. Тәрбие, ата-ананың тәрбиесі не үшін керек? Сол баланың қалаған нәпсі қалаған нәрсенің артынан кетпеу үшін, өзінің адами қасиетін сақтап қалу үшін құрметті ағайын тәрбие керек екен. Сол үшін де болу керек, Әл-Фараби атамыз, Алла разы болсын ол кісіден. Тәрбиесіз алынған білім адамның қашауы деп айтқан. Тәрбие бұл нәпсіні тәрбиелеу құрметті ағайын. Сол үшін әрқашан да адам баласы не өзінде бойында бар нығметті білу керек. Егер сіз бойыңыздағы нығметті біле алсаңыз, басқа да нығметтерді біле аласыз құрметті ағайын. Міне сол нығметтердің бірі құрметті ағайын, Алла Тағала есепсіз шүкірлер болсын біздің тәуелсіздігіміз.